Өңірде әлемдік ұлттар биінен өткен екінші аш қалалық конкурс қорытындыланды. Қазақстан Республикасының халық әртісі Гүлжан Талпақова ұйымдастырған фестивальде барлығы 50-ге жуық қатысушы бақ сынады. Жеңімпаздарды салтанатты марапаттау шарасына қала әкімінің орынбасары Самат Ембірген де арнайы қатысты. Толығырақ әріптесім Қымбат Тайырқызыдар қатады. Қалалық конкурсқа қатысып боза шапқандардың бірі Перизат Сүлейменова. Өнерпаз бұл жарыста жүлделі атану үшін жарты жыл дайындалыпты. Есту қабілеті бұзылған балалар интернатында оқыған талант иесі әнді құлағымен естімесе де жүрегімен сезеді. Өнерге деген сүйіспеншілігінің арқасында қатарластарын басып озып бірінші орын иеленді. Перизаттың құлағы естімеген жерде көптеген нюанстар бар, күрделіктер бар, техника жағынан басқа қыздарға қарағанда енді біз естейтінін, естімейтінін оны көрсетпеу керек біз. Ол қыз Перизат дейтін, естейтін бала сияқты сахнада билеу керек. Сол үшін тырысамыз. Күнде репетиция, күнде 3 сағаттан репетиция, үлкен еңбек. Перизаттың құлағы естімесе де, ол музыканы жүрегімен сезініп, ішкі жан дүниесін қолмен беруге тырысады. Жүрегі жаны биге деген құмар. Біздің Перизат әрі қарата өнерін жалғастырады, әлі де биіктен көрінеді деп ойлаймын. Жарыста әр түрлі жас ерекшеліктері бойынша 50-ге жуық қатысушы өнер көрсетті. Сайыс кезінде түрлі ұлт өкілдерінің ұлттық биі паш етілді. Жоғары деңгейде өнер көрсеткен жас бишілерге қазылар алқасы мен көрермендер таңданысын жасырмады. К этому конкурсу приехали члены жюри из Нур-Султана. Үш күнге созылған жарысқа қазылық етуге Нұр-Сұлтан қаласының балетмейстерлері келді. Олар академияда қызмет ететін елдің атын, мәдениетін Қытай, Англия, Испания сынды шетелдерде таныстырып жүрген тұлғалар. Дәл осындай шараның Атырау облысында өтіп жатқаны өте қуанышты. Мәдениет қалыптаспаса қоғамның да дамымайтыны хақ. Конкурсты тамашылауға арнайы келген қала әкімінің орынбасары Самат Ембірген өңірдің дамуына спорт пен мәдениет саласындағы жетістікте үлкен әсерін тигізеді дейді. Мен ойлаймын, осындай бойдышындарымыз, жасөспірімдеріміз спортқа, білімге, өнерге ден қойған жағдайда біздің еліміз алға дамып, қарыштап өзінің деңгейіне жететін болады. Салтанатты шара соңында қатысушыларға арнайы диплом мен сыйлықтар табысталды. Қымбат Дайырқызы, Айбек Ғалымов, жаңалық қызметі.